Биыл қазақ елінің тәуелсіздігіне 30 жыл. Мерейлі той қарсаңында ел жетістігін кеңінен насихаттау мақсатында Түркістанда жас ақын, жазушылар мен журналистер арасында байқау өткен болатын. Тәуелсіздік қарлығаштары атты байқаудың басты ережесінде еліміздің егемендікті алуымен қатар рухани шаһардың жаңарған келбеті тақырыбына ерекше көңіл бөлінген. Бүгінгі қоғамда өмір сүріп жатқан жастар оны қалай жеткізе білді? Байқау қорытындысында жеңімпаз атанған кімдер? Түркістан облысы қоғамдық даму басқармасының қолдауымен тәуелсіздіктің қадірі мен қасиетін арттыру мақсатында өңіріміздегі шығармашыл жастар арасында байқау өткен болатын. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған додаға 30 жасқа дейінгі жас ақын, жазушылар мен журналистер қатысты. Аталмыш байқау әрбір азаматқа тәуелсіздік деген ұғымның мағынасын тереңінен түсініп, бойындағы ұлтжандылық сезімін оятуға мүмкіндік береді. Әркім өзінің туған жерін Түркістан облысындағы қасиетті киелі мекендерді біреуі жырға, біреуі проза арқылы, біреуі публицистика арқылы баяндады. Әсіресе тотыдайын түрленіп, жаңаша бағытта дамып келе жатқан қазіргі облыс орталығы Түркістан туралы көптеген шығармалар түсті. Биыл тәуелсіздікке 30 жыл толып отырса, қатысушылардың жасы 30-дан аспағаны туралы шарт қойылды. Шартта сондай-ақ жолдаған дүниелері бұрын соң еш жерде жарияланбаған болу керек. Сонымен қатар тәуелсіздікте әрбір тәуелсіздікпен бірге туылған перзенттер тәуелсіздікті қалай сезінеді, қалай бағалайды, тәуелсіздікті қалай түйсінеді, белгі тәуелсіздіктің 30 жылдығын дегенде әрбір тәуелсіздіктің төл перзенттің жүрегі қалай соғатын сезінгіміз келді. Алдағы бұл жарияланған шығармалар жаңағы өңдеуден, сүзгіден өтіп, алдағы уақытта арнайы жинақ болып шығарылады. 8 ақпаннан басталған байқауға бір айдан аса уақыт шығармалар қабылданды. Поэзия жанрында 60-қа жуық, публицистика жанрында 50-ден аса жұмыс ұсынылыпты. Ал басты тақырыпқа келер болсақ, бұрынғы әдеби шығармалардың көбі тәуелсіздікті аңсаумен жазылса, қазіргі тәуелсіздік кезінде дүниеге келген жастар оны қалай түсінді? Сайыс кезеңінде қатысушылардың шығармаларын талдау барысында әттеген айлар да болған екен. Әділқазы құрамындағылар жастардың жұмысын сараптап көргенде өзінің емес өзгеден көшірді материалдарды да анықтағандарын қынжыла айтты. Байқауға келіп түскен дүниелердің ішінде поэзия мен прозаны жаңа айтып өткен, біз осы қазылар алқасы қарадық, сараптадық, ақылдастық дегендей. Шыны керек бұған дейінгі, яғни былтыр оның алдыңғы жылдарда бірнеше осы мүшайралар өтіп жатты, ана жеңіс күніне байланысты тағы сол сияқты бірнеше мүшайра өткен болатын. Сол кезде біздің мына әдебиеттегі жастарымыздың аяқ алысына өте бір көңіл толмайтындай жағдай болып еді. Жоқ, бұл жолы бір жаңа есімдер пайда болды. Біз жаңа жастарды танып жатырмыз. Кішкене айтып өтетін тұстары бар. Әлі де мынау біз тәуелсіздіктің кішкене не екенін сезіне алмағандығы біріншіден. Жалпы сосын біраз өлеңдер мына Түркістанға арналған. Оның да кейбір тұстарын көп жағдайдағы мынау кездесетін жаттанды сөздердің көпшілігі, мысалы үшін жаңағы түлеген Түркістан деген сияқты. Бұл енді бұл әдебиетте біз жаңа тағы да бір тың ойлар, тың көріністер, тың образдарды іздеп едік. Бәлкім бұған енді мынау алдағы уақытта үлкен ізденіспен келеді деп ойлаймыз. Десек те таудай талабы бар жастар көптің ішінен ысылып шығып нағыз қаламгер екендерін көрсетті. Солардың ішінде жүлделі бірінші орынды Мария Сәулебекқызы иеленсе, екінші орын иегері Ғалия Бейсейіт, үшінші орынмен Зағипа Әбен марапатталды. Публицистика жанры бойынша жеңімпаз атанған Мария Сәулебекқызы байқауға қатысуда елінің тәуелсіздік қарлығашы ретінде зерттеу мақаласында қарлығаш әулие атанған Төле биді жазыпты. Мерейі үстем болған қаламгер бұл тәуелсіздікке қосқан үлесім деп санайды. Негізгі тақырыбым өзім ең алдымен байқау жарияланған кезде оның тақырыбына, сосын оның мақсатына, шарттарына назар аудардым. Сол себепті тәуелсіздік қарлығаштары болғандықтан мен өзімнің зерттеу мақаламды қарлығаш әулие атанған Төле биді алдым. Төле бидің тарихын, оның бізге тәуелсіздігімізге қосқан үлесін, сонымен қатар жаңағы қазіргі таңда Төле би ауданының осы тәуелсіздік жылдарынан кейінгі жеткен жетістігін қоса алып
зерттеу мақаламды жаздым. Жалпы негізінен қазір қатты қуанып тұрмын. Тәуелсіздіктің қарлығашы ретінде осындай бір үлкен үлес қосып отқаныма қуаныштымын. Жалпы осы жаңағы жүлдеден бұрын жинақ шығады деді ғой. Сол жинаққа мен өзімнің сәлде болсын қолтамамды қалдырғаныма қуаныштымын. Іс-шараға арнайы қатысқан Нұр Отан партиясы Түркістан облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Бейсен Тәжібаев жыр жауһарларына сәттілік тілеп, жүзден жүйрік жастардың арасынан шығармалары озық деп танылғандарды марапаттады. Айта кетейік, үздік шығармалар арнайы жинақ ретінде жарық көретін болады. Түркістанның жайында жазу, Түркістан жайында айту тарихы, дәстүрі бізде қалыптасқан. Ол бүгін ғана емес, ол соңғы кемінде 4-5 ғасырлық Түркістан жайында керемет жырлар, жауһар жырлар, керемет теңеулер, терең ойлар, талдаулар, зерттеулер бар. Бұл тәуелсіздік қарлығаштарының алғашқы қадамдарда сол үлкен мұхитқа қарай бағыттайтын бірден бір сондай бір талпыныс деп ойлаймыз. Бұл істің бүгінгі күнмен ғана сақталмай, дамуын, жалғасуын тікелей әрі қолдаушысы боламыз. Нұр Отан партиясы осындай өзінің мирас қоғамдық кеңесі арқылы өңірдің әлеуметтік, мәдени, рухани дамуына тиісті деңгейде қолдау жасап келеді және бұл жолды қолдауымызды тағы да жалғастырамыз. Ал мына бүгінгі жеңімпаздарды шын жүректен құттықтаймыз. Бұлардың ортасынан ертең шын мәніндегі тәуелсіздіктің қарлығаштары, Түркістанның үлкен тұлғалары шығады деп сенеміз. Марапаттау шарасы байқау жеңімпаздарының тұңғыш президент саябағындағы арнайы орындарға ағаш отырғызу рәсімімен жалғасын тапты. Аталмыш саябақтағы игілікті іске бір кісі де атсалысқан, 12 жеңімпаздың әрқайсысы 12 түп көшетін отырғызды. Ағаш егу тазалықтың, жақсылықтың нышаны болғандықтан қоршаған ортаны қорғау, көгалдандыру ісіне үлкен жауапкершілікпен қарағаны баршаға ортақ іс. Тұңғыш президент саябағында, яғни сол жастардың қолымен арнайы мынау көшеттер, ағаш көшеттері отырғызды. Бұл дегенде бір үлкен тәлімдік, тәрбиелік мәні бар дүние. Өйткені кімде болсын адам өзін сезінеді, осы бір қарлығаштың қанатымен су сепкендей бір өзінің осы отанға, елге жаңарып жатқан жаңа облысымызға, оның ішінде Түркістан қаласына өзінің еккен ағашын мақтанып ертең осы жерде әлі талай ұрпақ жүреді, талай буын жүреді. Бәлкім сол уақытта келіп біздің отырғызған ағаштарымыз еткезінде деп сол жастар үлкен әдебиеттің ертең үлкен тұлғасы болғанда мақтанышпен айтатын бір үлкен қуанышты сәт деп ойлаймын. Салтанат Рүстембек, Нұрбер Тұрғынайға, қоғамдық телеарнасы.